Саламатсыздар ма? Есім Жақсылықов Нұрхан, 409 топ студентімін. Бүгінгі тәжірибелік видеоның тақырыбы бұл өкпе аутофиксациясы. Біріншіден біз науқасты өзімізді таныстырып, оның рұқсатын аламыз. Науқас рұқсат бергеннен кейін уже өкпе тыңдауға келісеміз. Біріншіден біз өкпенің ұшын екі жағынан симметриялық түрде тыңдаймыз. Одан кейін бірінші бұғана үстінен, одан кейін бұғана астынан. Одан кейін біз сол жағынан үшінші қабырға аралығынан дейін өтеміз, себебі бұл жүрек бізде бар. Ал екіншіден оң жағынан тек қана біз бесінші қабырға аралығына дейін тыңдаймыз. Одан кейін келесі тыңдау нүктелері бұл қолтық асты нүктелері. Бұл кезде біз ортаңғы қолтық асты сызымен үшінші қабырға аралығына дейін тыңдаймыз. Сонымен қатар, ал алдыңғы қолтық асты сызығымен біз тек қана бесінші қабырға аралығына дейін тыңдаймыз. Одан кейін науқастың артқы жағынан тыңдауға кірісеміз. Біз бірінші өкпенің үсткі нүктелерін симметриялы түрде тыңдаймыз. Одан кейін жауырын бойымен екі жақта симметриялы түрде 9-шы қабырға аралығына дейін тыңдап өтеміз. Сонымен болды. Рахмет назарларыңызға.